Кезекті жұлдызнамаға берейік. Жұлдыздар әр белгіні бір тұрмыстық техникаға теңейді екен. Ал сіз өзіңіздің қандай тұрмыстық техникаға ұқсайтыныңызды білгіңіз келсе, мұқият тыңдаңыз. Тоқты, сіз үтіксіз. Сыртыңыздан қарағанда сізде бәрі теп-тегіс сияқты болып көрінеді. Бірақ қай кездері сүрінбей өте алатыныңызды тек өзіңіз ғана білесіз. Сіздің кез келген мыжылған, ұйпаланған затты тегістейтін қасиетіңізге қызығатындар өте көп. Торпақ, сіз шәйнексіз. Самаурын сияқты әрдайым үстелдің басындасыз. Жаныңызда толған адамдар. Шәйді кім жеп көрсін? Күніне 10 рет берсең де, іше береді, іше береді. Бәрінің кесесі бос. Сол үшін сіз оларды толтырып отырасыз. Егіздер, сіз компьютерсіз. Тіпті толық жабдықтармен десе де болады. Процессорыңыз да ақылды, мониторыңыз да, пернетақтаңыз да нақты. Кез келген қиын жағдайға білек сыбана кіріспес бұрын бәрін електен өткізіп аласыз. Сондықтан ісіңіздің барлығы дұрыс шешімін табады. Бұл техникаға сай келер ештеңе жоқ. Кімге болсын да қол үшін беруге даярсыз. Сізге сенуге болады. Арстан, сіз шаңсорғышсыз. Айналаңыздағы барлық дыбыстарды елемейсіз. Сіздің шуыңызбен салыстырғанда олар естуге тұрғысыз, әрі мағынасыз деп ойлайсыз. Кез келген шаңды, кез келген лас жерді әп сәтте тазартасыз. Тіпті бәрін түрлі түстетіп бояуға әзірсіз. Әр нәрсеге ынта құлшыныспен кірісіп кетесіз. Бекеш, сіз бейне камерасыз. Айналаңызға сақтықпен назар саласыз. Бәрін байқайсыз, түртіп отырасыз және өзіңізше қорытындылап, саралап басқаларға ұсынасыз. Иә, бейне камера деген ақылды құрал. Нысанаға алған кезде жай ғана түсіріп жатыр деп ойламаңыз. Жоқ, бейне камераның сезімтал әйнегі бәрінде шыр айналдыра үйлестіріп жіберуі мүмкін. Кез келген адамдарды бейне камера ұната алады. Ал ұнатып жатса, сізді жұлдыз етіп көрсетуі әбден мүмкін. Таразы, сіз магнитофонсыз. Себебі сіздің кеңістігіңізде білдей әлем жатыр. Қанша сезім, ойлар, әуендер тұнып тұр десеңші. Сізді бәрі жақсы көреді. Қуаныш пен көтеріңкі көңіл күй мәңгі бірге. Сары шаян, сіз комбайнсыз, яғни өте еңбекқорсыз. Мінезіңіз де тік. Сіздің орақ тістеріңізге ештеңе төтеп бере алмайды. Сол үшін айналаңыздағылар сізге жақын жүруге жасқанады. Әділсіз, әр нәрсені түбіне дейін жеткізіп, қорытындылағанды ұнатасыз. Еңбек түбі зейнет мақалы сіздің ұраныңыз. Берген, сіз теледидарсыз. Жай ғана теледидар сияқты ішіңізден жарқырап тұра бермейсіз. Ең бастысы, айналаңыздағы адамдармен қолыңыздағы бар дүниемен бөлісесіз. Елге көп жақсылық жасай берме, қайтымы бола бермейді деген сөзді өзгелерден қанша мәрет естісеңіз де, жақсылық жасаудан жалықпайтын жансыз. Солай жалғастыра беріңіз. Тау ешкі, сіз тоңазытқышсыз, яғни кәдімгі қала дейінік. Барлық үйдегі ең беделді орны бар фигура өзіңізсіз. Тоңазытқыш болсаңыз да, ішкіз жан дүниеңіз жылу шашады. Бірақ қаталсыз. Сырт келбетіңізге қарап, ішіңізде не жатқанын білу өте қиын. Кейде ол тағам түрлеріне толы болсаңыз, кейде бос болуыңыз әбден мүмкін. Сіздің көңіл күйіңіз көтеріңкі не төмен болуы жаныңыздағы адамдарға тікелей байланысты. Су құйғыш, сіз кір жуғыш машинасыз. Себебі кез келген істі алып кетуге даяр жансыз. Сізге тек төзімді маталар болмаса, нәзік маталар шыдай бермейді. Себебі кей сәтте шайып бітсеңіз де, айналдыра беруіңіз мүмкін. Өзіңізге қажетті ұстаныммен ғана жүріңіз. Балықтар, сіз ұялы телефонсыз. Бір қарағанда өте сыпайы көрінесіз. Өз бетіңізбен бұрышта, ешкімге соқтықпай, қашан біреу қоңырау шалғанша жата бересіз, жата бересіз, жата бересіз. Ал қосылған заматта өзіңізден қажетсіз ақпараттарды өткізесіз. Қуатыңыз да тез бітіп, аккумуляторға тәуелді болып қаласыз. Есесіне, заман ағымына қарай қашан да жаңарып отырасыз. Мысалы, iPhone 6.